болсам да қамалғанша әзір қалып жүрмін жаным. Оңай емес маған донша, ұмытармыз, ұмытармыз бір күн бәрі. Рахат қой сағынудан, сағынбасам қайтер едім. Махаббатсыз жатудан, солар едау, солар едау қайтер едім. Жылдардан бастап мәдениет саласында қызмет еттім, автоклуб меңгерушісі болып жұмыс істедім. Сол кезеңдерде осы халқымыздың мақтанышына айналған Манат Көкенов халық ақыны, Бексұлтан Байгенже және көптеген өнер саңлақтарымен өнерде сапарласып болдым. Солардан тәлім тәрбие алдым, өстім, сол арқылы өнерге келдім. Кейінгі кездерде сол 80-ші жылдардың төңірегінде бастап осы ән өнеріне бойып келе жатырмын. Осы жүзден астам әндерім бар, терме толғауларым бар. Сол ендігі орындалатын әнім мынау, жарыма арнаған әнім «Аяулы асыл жарым». Кездестім бақытыма,
қаранғана сезімнің асылдары арнадым саған ғана сезімнің асылдары сөндірмей шырағымды аяла гүл бағымды төксін деп шуақ нұры осы әндерімді облыстың көлемінде жастар жалпы мынау жастардың репертуарында көбірек айтылып келген кезде мынау осы республика көлемінде осы Бибажар Махамбетова деген қарындасым оның қызы Бота және осы Болат Түкібаев деген інімде Түлкібаев деген інімде осы қазір республика көлемінде осы мынау радиоларда насихаттап халық арасында насихаттап жүр. Алтын ақшым сен мені болай өкен сен алдасаң жүрегім жылайды екен ауырады жүрегім неге дейсің жүрек күлдің бұлайша сынай мекен ауырады жүрегім жалғандықтан кезім бар ма мендегі арман болған ауырады жүрегім сенесің бе сені сүйіп өмірде қалғандықтан сені сүйдім бақыты басқа жаннан жанарымды еріксіз жасқа баладым гүлім болып көктедім кенергейде сен отырған сыртында тасқа маладым ауырады жүрегім жалғандықтан кезім бар ма мендегі арманды ұққан ауырады жүрегім сенесің бе сені сүйіп өмірде қалғандықтан қалғанда жоқ көңілде басқа маным сенсіз жарық еместей аспан әні неге неге сен өзің бұзып кеттің талқан қылып жүктің тасқа маным ауырады жүрегім жалғандықтан кезім бар ма менде ауырады жүрегім сенесің бе сені сүйіп өмірде қалғандықтан сезіміме өртеніп күйдім көкем төзіміме құйып ем күйді бөтен бара жатты жүрегім тас қайнадым неге неге мен сені сүйдім екен ауырады жүрегім жалғандықтан кезім бар ма мендегі арман болған ауырады жүрегім сенесің бе сені сүйіп өмірде қалғандықтан ауырады жүрегім жалғандықтан кезім
өмірде қалғандықтан, көзінен айналайын дегеннен бұл ән ұстаз сазгерлердің байқауында жүлде алған әнім еді, соны орындайын.
Қарангүл, сөзін жазған Райымбек Әділбек. Де қырмызы, еркін өскен қырғызы, күлімдеп жақын келсе шай жатыр қама ұрғызы. Жұпар исің аңқидай, көңіл шіркін шалқидай, кет алмадым қасыңнан, қиялы тербеп әр қиылай, күзара бағым қызғаладағым, қызғаладағым райханғы. Гүлзарға, гүлге құмар қыздарада, қызықпайтын жігіті жоқ, сұлу қыздамын барма. Жұпар исің аңқидай, көңілі шіркін шалқидай, кет алмадым қасыңнан, қиялы тербеп әр қиылай, гүлзара бағым қызғаладағым, қызғаладағым райханғы. Салған мен сан бұлдым, жүзірі сеніп бір құрғыр, үміт отын мазыда тіп, құлпыра бір райханғы. Жұпар исің аңқидай, көңілі шіркін шалқидай, кет алмаймын қасымнан, қияла тербеп әр қиылай, күзара бағым қызғаладағым, қызғаладағым райханғы. Жұпар исің аңқидай, көңілі шіркін шалқидай, кет алмаймын қасыңнан, қиял тербеп әр қиылай, күзара бағым қызғаладағым, қызғаладағым райханғы. Гүлсімжан. Өтіп қарағым, қиылы бір қарадың, жүрек құрғыр күпті ғой жарыма деп асқаның. Қырда өскен гүлсің ол, жанайын деп тұрсың ол, ез жеткен жүректі айналайын гүлсің ол. Жәудір қағып көздерін, қайдан қалқам кез келдім, жүрек құрғыр күпті ғой жарыма деп өзгенім. Қырда өскен гүлсің ол, жанайын деп тұрсың ол, ежіретші жүректі айналайын гүлсің ол. Өзіңді қозға кеттің сезімді, еліс кеттің сен маған сонау бала кезімді. Қырда өскен гүлсің ол, жанайын деп тұрсың ол, ел жіретші жүректі айналайын гүлсің ол. Қырда өскен гүлсің ол, жанайын деп тұрсың ол, ежіретші жүректі айналайын гүлсің ол, айналайын гүлсің ол. Гүлсара. Жарқырайды жан сырым,
ашыңыз егер шырайым. Қарындасым асылым, тілеулесің болайым, тілеулесің болайым. Таудан аққан бұлақтай сылдыр қағып аға бер, жан жылытар бір оттай, кәне қалқам жана бер, кәне қалқам жана бер. Гүлсара, гүлім бүлші гүлсара, қарайын шәпам сана. Өмір алда әлі де, өте берсін бұл вақын. Олар жақсы бәрдей, алдан шығар бір бақыт, алдан шығар бір бақыт. Қарайлама аяулым, жүріп өткен жолыңа. Қалсын бәрі қаяумын, бақыт қонсын қолыңа, бақыт қонсын қолыңа. Айым болшы гүлсара, гүлім болшы гүлсара, қарайын шетам сана. Ұмытпайтын етейін, жадыратып жаныңды. Тұмар етіп кетейін, саған мұна әнімді, саған мұна әнімді. Жүрген менде жан едім, жырға бөліп даламды. Қош ескен бұл жан ерекем, еске ала жыр ағаңды, еске ала жыр ағаңды. Гүлсара, гүлім болшы гүлсара, қарайыншы тамсана. Нұрым болшы гүлсара, жырым болшы гүлсара, тыңдасын ел тамсана. Осы манаптардың, бұлсұлтандардың шақырды, әрі көзі, әрі солы азаматтардың тайсалмас сара жолын өнерде қажымай талмай алып жүрген азаматтың бірі Амантай Бердәзім ұлы Өтебаевты атауымызға болады. Ақын әнші сазгер Амантай Бердәзім ұлына арналған толғау. Амантай өмірдегі тума талант, қол ашық жол ашық өзі жомарт, қоса бір өнер аттың бәйгесіне қайсезе шаршы топтан жарып шығады. Кенеттен асыл сөзді термешелеп, тарихын қазағымның теріп шығады. Бір сәтте домбырасын қолына алып, ән шырқап көрерменді ырза қылады. Кей кезде гармонын асынып ап, нартайдың мақамына қамшы басады. Термелеп өлең сөзінің манзарасын манаппен есіркеттің көзі болады. Бөксілтан әмір мірбергендер есін алса, сұңқар сұңыла әншінің өзі болып, ұсы салада 45 жылдан бестім, артық айналысып келе жатсын, кішкентай бала күнімінен, қазіргі қадымен да ақсақал болғанша тарихымыз жақсы білеміз. Өмірдің майталыман болып, дерің сау отбасын әмен болып, мұнау сағын үшін мен ұрпағымын мұн жасай бердіңіз. Рахмет. Ақын деген халықпыз. Шалқар шабыт бойымызға дарып біз, шын құдірет біз тау қопарар алып біз, ел бірлігін тыныштығын ойлайтын жаңалыққа жаны құмар халық біз, мезгілменен бірге тыныс алып біз, жамандықты тезге салар қалып біз, белшемізден дүниеге жүріп жүрсек те, дүниеге жармайтын халық біз, мұқалғанды қайрайтұғын шарық біз, адасқанға жол көрсетер жарық біз, достар үшін ашық жарқын көңілі, аңғал саңғал ақын деген халықпыз. Мұңаямыз, қуанамыз көп үшін, кеңейтсін ел деп тілейміз өрісін. Маңдай термен адал еңбек еткендер,
көрсін дейміз еңбегінің жемісін. Қаламыз ау демейміз біз бәлеге, жалтақ болсаң бізден қандай өнеге. Болса дашы туралығын айтамыз, бас имейміз әкімге де төреге. Болмашыға қуанамыз малданып, тұршақтағы бәрін-бәрін аңғарып, үлкен түгіл кейсеттері ағайын, қаламыз ау балаға да алданып. Е, біздер құдірет біз алып біз, саналарға сәуле шашар жарық біз, жүрсек тағы дүниені тәрк етіп, көңілі бай ақын деген халықпыз. Мен 1948 жылы қаңтардың 30 күні дүниеге келген, Тәжікстан елінде. Содан 59 жылдары көшіп келдік, осы елге оралдық, осы атамекенге оралып, келгенден кейін осында білім алып, сол білім саласында осы өсіп өрбіп, осы қазақ тіліне, ол жерде өзбекше оқып келдік, келгеннен кейін осы жерде өнер, әйтеуір осы туған жердің топырағының әсері ме, қазір өнер саласына келгенімізге, өнер саласында қызмет еткенімізге 45 жылдың көлемі болды. Сонау сол Манап Көкенов, Есіркеп Қоңқабаев, Әмір Мәжитов, Бексұлтан Байгенжиев сынды сол дүниеден өткен саңлақтармен сол қатар бірге қызметтес болдық. Қаратау сыр өңірін бәрін аралап, сол кезеңдерде сол дүниеге келген, қазір жүзқаралы ән бар, терме әуендері бар, қазір елге тарады. Мына еліме, халқыма ризамын, елімізге, шын көңілден елімізге ризамыз, елдің ықыласына, өнерге деген ықыласына. Осы өнердің арқасы мына ер азаматтың атын шығарып, елдің атын өнерпаздар шығарып жатыр, өнерпаздың атын ел шығарады. Жүректі тербете жырламады, қай сазгер тебірене әуенге қоспады. Бір-біріне ұқсамайтын сол әндердің әр қайсында туған жерге деген махаббат, сырға толы сағыныш жатыр. Кеше өткен есірке мана бағамына кең құрығым өзіңді қалған. Бұл ән кең қорығым жайлауым деп аталады. Әні де, өлеңі де ақын, әнші сазгер, термеші Аманбай Өтебаевтікі. Ендігі әңгіме арқауы да Аманбайдың шығармашылығы жайлы болмақ. Сарауа балсуым дертіме дауа, қанар емес құмарығым көркіңе ғана. Келдім саған сағынып алыстан аңсам, кем қорығым киелім құшағым ора. Шалғымды қойнауым, сен де
қоршаған ортаға, ондағы әсемдік әлеміне адам баласы жасай алатын кереметтерге қызықпай, тылсым дүниенің тереңіне үңілмейінше, сенің зерделеген ой әлемің әдемі кестеленбегенде болар еді. Кестелей білу дегеніңіз бұл талант. Шығармашы адамға ең керегі осы Құдай берген талант десек, сондай табиғи дарын иесі Аманбай Өтебаев. Туа бітті қанмен келетін, ананың ақ сүтімен бойға сіңетін таланттың тамыры еңбек, тынбай іздену. Жәннәт мүлкен.